автокөлік тоқтату барысында автокөлік тоқтамай бізден қашты. Автокөлік тексеру барысында ішінде ана атқан қару-жарақтары табылды. Көптеген табиғатты қорғауға байланысты қылмыстарды және құқық бұзушылықтарды анықтады. Ерік тушасына ұқсас және екі қоян және қырғауыл еттері тәркіленуде. Суық қару, заңсыз қарулар да болады, атып қашатындары болады. Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданына қарасты Екпінді ауылының маңы. Аудандық полиция бөлімі табиғат қорғау полициясының инспекторлары Қарашеңгел аңшылық шаруашылығы мамандарымен бірлесіп кезекті рейдке шығады. Күре жолдың бойында ерсілі қарсылы жүйткіген көлік көп. Рейдтік шара жүргізу барысында Сурф автокөлігін байқадық Екпінді ауылының жанында. Енді айдалада жерде қарап отырсаңыздар, артында тіркеу жатып қалған. Әрең келетті тартуы. Сондықтан тоқтатып, тексеректі сонда шешім қабылдады. Жаңағы автокөлік тоқтату барысында, автокөлік тоқтамай бізден қашты. Қашу барысында автокөлік жол ережесін бұзып, артына тіркелмес тіркелген аударылды. Аударылып, жаңа жерден қашты. Жаңағы автокөлікті барып, тексеру барысында, ішінде тіркеуінде үш қызықтапқа енген бұғылар анықталды, заңсыз аң аулаған анықталып. Аң атқан браконьерлердің түсініктеме алу барысында бұны біздің Қазақстан қорығынан атылған анықталды. Сол бойынша тергеу амалдары жүргізілді. Жүргізуші ұсталған кезде мас күйінде жүрген анықталды. Ол бойынша да әкімшілік хаттама толтырылып, заңды шара қолдануға сотқа жіберілді. Автокөлік тексеру барысында ішінде ана атқан қару-жарақтары табылды. Олардың бәрі тәркіленіп, сотқа жіберілді. Табиғатқа аяусыз қол салған браконьер қылмыстық кодекстің 337-ші бабы заңсыз аң аулау бойынша жауапқа тартылды. Ол мемлекетке 5 миллион теңгеден астам шығын келтірді. Ал ең сорақысы браконьер жол талғамайтын көлігін мас күйінде жүргізген. Егер полиция қызметкерлері болмағанда ішімдік ішкен жүргізушінің өзгелерге кесірі тиюі әбден мүмкін еді. Автокөлікті уақытында көріп тоқтаттық. Себебі жүргізуші мас күйінде болды. Ол кім біледі? Қалалы жері, елді мекен жерге кіріп, қандай жағдай болатын. Көбінесе қазір ішімдік шыбап жүргендер жол ережесін көп бұзады ғой. Сонда уақытылы тоқтатылып, алдын алып деуге болады. Жергілікті полиция қызметі басқармасының міндетіне қоғамдық қауіпсіздік сақтау, жол қауіпсіздігін сақтау және де басқа міндеттер кіреді. Оның ішінде Алматы облысының аудандық полиция бөлім басқармасының учаскелік полиция инспекторларының, ювеналдық полиция инспекторларының, патрульдік полиция инспекторларының жұмысын жетілдіру болып табылады. Бір бағыттың бірі бізде табиғат қорғау полициясы тобы бар. Облыс бойынша бізде 20 қызметкер. Оның 17-сі аудандарда, үшеуі біздің басқармамызда. Менің жұмысым бірінші міндеті ол табиғатты қорғау. Браконьерлер, заңсыз аң аулауларын алдын алу. Енді қазіргі уақытта табиғатты қорғамасақ, болашақ балашағымызға не қалады? Полиция капитаны Рымжанов бағланды. Мен 4-5 жыл уақыттан бері білемін. Себебі ол кезінде Талдықорған қаласының патрульдік қызметінде қызмет атқарған. Осы көбінесе мен білетінім Талдықорғанның жаңа базар маңайында сол жерлерде тәртіпті қорғап, сол жерде қызмет атқарған. Қойылған тапсырмаларды сол кезде жақсы орындап, қойылған міндеттерін дұрыс атқарғандықтан қазіргі уақытта осы біздің басқармаға ауысқан. Ерік тушасына ұқсас және екі қоян
және қырғау еттері тәркіленуде. Сонымен қатар азаматтардың 5 қару алынуда оқ дәрілермен бірге. Бізде жылда лицензия бөлінеді. Жаңағы заңды анаулауға, мысалы қоян болсын, қасқыр болсын, елік болсын, жабай шошқа болсын, оларға өз уақытылай лицензиялар сатылады. Бірақ лицензияға қарамайтындар жетіп артылады. Онсызда жоғалып кетудің алдында тұрған қызыл кітапқа енген құстар мен жануарларды атып, табиғатқа орасан зор шығын әкелетіндер де көп. Табиғатты қорғау полициясының негізгі міндеті соларға тосқауыл қою. Әр ауданда бір-бір қызметкер бар. Енді ол бір тек қана табиғат қорғау инспектор ғана қызмет атқарады деп айтуға болмайды. Бүкіл жеке құрам бірлесіп жұмыс жасайды бұл бағытта. Былтырғы уақытта Қапчағай қаласында, Қапчағай су қоймасында ұсталынды, екі азамат ұсталынды. Екеуінде заңсыз балық ұстаған. Екеуінде де 35-ші бап бойынша қылмыссыз қозғалды. Жаңағы тергеу амалдар жүргізіп, сотқа жіберілді. Жайын балығы, сазан балықтары ұсталынған. Бұл жаңағы өз мөлшерінен көп болған, және Қытай сетімен ұсталынған. Сол бойынша қылмыссыз қозғалып, қайықтар бәрі тәркіленді. Биыл Қапчағай қаласында тағы да ұсталынды ондай. Заңсыз электроудочка дейміз, заңсыз тоқпен балық аулап жатқандар ұсталынды. Қайық тәркіленді, оларға тергеу амалдар жүргізіп отыр. Қазіргі кезде ғана емес, барлық кездерде табиғат қорғау деген ол бірінші орында болу керек. Өйткені табиғаттың, экологияның тазалығына біздің халқымыздың, еліміздің көбейіп, өркендеп өсуіне пайдасы мол. Мысалға, электроудочка дейміз жаңағы, тоқпен ұстайды дейміз ғой. Тоқпен ұстаған кезінде оларда жаңағы электростанция қолданады. Немесе жаңағы тоқ беретін құралдары қолданады, суға салып тоқ соқтыртады. Бұл тоқ соқтырған кезде суда балықтар жаңағы талып, судың бетіне қалқып шығады. А оның зияны ол балық, тірі қалған балық, ода болашақта ұлдырық шашпайды. Жаңағы тоқ жүрген жерлерде балық болмайды. Өте зиян. Осы біздің басқармаға ауысып келгелі бері арғашанда байқайтынымыз тек қана басқарманың қойған тапсырмасынан ғана емес, өз ниетімен құлшыныс білдіріп, осы аудан, мына ауданға шығу керек еді, мына басқа Алакөл ауданына, немесе Сарқанды ауданына, немесе Қаратал ауданына бару керек еді. Қазіргі осы уақыттарда осындай құқық бұзушылықтар болуы мүмкін, немесе жаңағыдай аң ату, құс ату, немесе де өзі жаңа білетін тәжірибелігі де бар шығар. Сол себептен осы жаққа шықсақ деп әрқашанда ынта білдіріп жүреді. 5 келеден артық ұстауға болмайды, балықтарын ұстауға болады. Сәтті болсын. Бұл жұмыста қауіп-қатер көлеңке секілді лесіп қатар жүреді. Бір жағынан табиғат тосын мінез көрсетсе, екінші жағынан браконьерлердің оқ атуы әбден мүмкін. Қырда жүреміз, құмда, тауда, жаңағы суық қарамаймыз, жаңбырға қарамаймыз. Енді таңдаған жұмысымыз болғаннан кейін, өзімізге ұнағаннан кейін, әрине одан да шығуға тырысамыз. Өзіне жұмысына адал, білікті профессионал. Былтырғы жылы көптеген табиғатты қорғауға байланысты қылмыстарды және құқық бұзушылықтарды анықтады аудандармен, басқа да басқармалармен біріне бірлесіп. Браконьерлерден қауіп төнеді. Себебі олар бізден қашқан уақыты болады, бағынбаушылық көрсетеді. Әрине олардың қолдарында қару болады, суық қару, заңсыз қарулар да болады, атып қашатындары болады, қайықпен де атады, жаңа автокөлікпен қашып барып атқан жағдайлар да болады. Ұшқан құс пен жүгірген аңды аяусыз қыратын браконьерлер әлі де айылын жияр емес. Қаскөйлердің қолынан қаза тапқан қызметкерлер де бар. Сондықтан табиғатты қорғау полициясының инспекторларына сақ жүрген абзал.